Бұрыннан келе жатқан атажау саналатын Эфиопия мен Эритрея соғыстың аяқталғанын мәлімдет. Тарихи оқиғаның мән-жайы толығырақ CNN материалында. Екелдің билігі бейбітшілік пен достық туралы декларацияға қол қойыпты. Осылайша Шығыс Африкада 20 жылға созылған қақтығысқа нүкте қойылды. Келіссөздерден кейін әскери кикілжіңнің аяқталғанын Эфиопияның премьер-министрі мен Эритрея президенті жария етті. Мемлекет басшылары саяси, экономикалық, әлеуметтік, мәдени ниет пен қауіпсіздік салаларында ынтымақтастық орнатуға дайын екендігін жеткізді. Тараптар елшіліктер мен айлақтардың жұмысын қайта жандандырып, көлік байланысын қалпына келтіруге уағдаласқан. Материал авторлары Стефани Бузари мен Шамс Элбазар осылай жазады. Эритрея 1993 жылға дейін Эфиопияның құрамында болды. 1998 жылы жер дауы мен шекарадағы қақтығыстардан кейін екі елдің арасында соғыс басталды. Сол кезден бері әскери қақтығыс біртынған емес. Брюссельде 11-12 шілде күндері НАТО саммит өткізілуде. 29 елдің өкілдерінің әскери шығындарды талқылайтын бас қосуы қызу пікірталасқа толы болары анық. Бұл туралы испандық «Эл экономист» газетінің тілшісі Хосе Луис де Ароның мақаласынан оқи аласыздар. Брюссельдегі жиында ақш пен еуроодақтың 151 миллиард доллар көлеміндегі сауда балансының дефициті әңгіме арқауын айналмақ. Әрі әғи осы солтүстік атлантикалық альянс үшін шығында Тануға ниетінің жоқтығы да таласқа түрткі болып отыр. НАТО-ның қорғаныс бюджетінде ақшының шығындары 51.1%, ал қорғанысқа қарастырылар қаржы 71.7%-ді құрайды. НАТО-ның 29 мүшесінің тек 5-і, яғни ақш, Грекия, Польша, Эстония мен Ұлыбритания ішкі жалпы өнімінің 2%-ін қорғаныс саласына бөлу туралы міндеттемелерді әділ орындап отыр. Статистикаға сүйенсек, ақштың НАТО-ға бөлген қаржысы Германия, Франция, Италия, Испания, Ұлыбритания мен Канаданы қоса алғандағыдан да көп, деп жазады Де Аро. Дегенмен Германияның әскери бюджеті елдің қажеттілігін қанағаттандыра алмай отыр, деп жазады Рейтер. Германия Федеративті Республикасы әскерилерінің дерегінше қолда бар техника ескірген, әрі мамандар жетіспейді. Бұл саланың бюджетін арттыру ел экономикасына кесірін тигізуі мүмкін. Бюджет жоспарына сай Германияның қорғанысқа бөлер шығындары 2019 жылы ішкі жалпы өнімнің 1.3%-на дейін өседі, ал 2022 жылы шамамен 1.23%-ға азаяды. Қорғаныс саласын қаржыландыру ісінің қалай болары енді Бундесверге байланысты. Еуропадағы ең іргелі елдің экономикасын ақш президенті Дональд Трамп сынға алып, НАТО құрамындағы Германия, Бельгия, Норвегия мен Канада елдерінің басшыларына хатта жолдады. Құрама штаттар қорғаныс саласын күшейту туралы уәдесін орындамаған одақтастарына өкпелі. Ақш Еуропаның қорғаныс саласына құйылар қаржы көлемін азайтқан жоқ. Бірақ әлемдегі жағдай қобалжу туғызғанына қарамастан, Германия секілді алпауыттардың есебі түгел, мұртын балта шаппайды. Германия Федеративті Республикасының канцлері Ангела Меркельге жазған хатында Трамп өз өкпесін осылай білдіріпті. Қара түсті тағамдардан сақ болыңыз. Қара түсті бургерлер, круассандар мен балмұздақтардан бас тартқаныңыз дұрыс, деп жазады немістің Стерн басылымы. Бүгінде белсенділендірілген көмірді тағамға қосу трендке айналған. Мұны қолдаушылар осы заттың ағзадағы токсиндерді қуып шығарына сенімді. Алайда сарапшылар мұндай өнімдердің пайдасынан зияны көптігін айтады. Е-153 деп таңбаланған белсенділендірілген көмірдің расымен де пайдасы көп. Құрамына осы зат қосылған тағам дарды өндірушілердің мұның денсаулыққа пайдалы екендігін жар салуы да түсінікті, деп жазады автор. Оның сөзінше көмір ағзаны токсинді заттардан арылтады. Бұл құбылыс детокс эффект деп аталады. Сонымен қатар теріні жақсартып жасартады. Алайда мұның зияны да жоқ емес. Белсенділендірілген көмір құнды тағамдық заттарды да өзіне сіңіріп алады екен. Бабарлық тұтынушылар құқын қорғау қоғамының дерегінше, егер көмірді ұдайы қолданса, мұның соңы дәрумендер минералдардың жетіспеуіне әкеп соқтырады. Әрі осындай тағам түрлерін ұзақ уақыт бойы пайдаланудың әсері туралы нақты зерттеулер де жоқтың қасы. Егер бұл тағамдарды анда-санда жесеңіз, уайымдаудың қажеті жоқ, дейді мамандар.